Барлығына сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Олжас. Айтпақшы, достар, ой, кешегі видеоны қарап кеттіңіздер, суретін, андай машинаның суреті тұратын. Сол видеода дауыссыз енді видео түсірдім, еріндім дауыспен түсіруге, кешіріңіздер. Иә, достар, ой, мына жақта екен ғой гараж. Короче, достар, мен мана, ой, кеше байқамай бәрін қайтадан бастап жібердім. Енді өйстеміз, отырамыз енді салып. Жоқ, достар, әдейі бастаған жоқпын, сіздер мына дауыс шықпай қалды деп, жоқ, просто байқамай басылып кетті. Достар, арнаға жазып кетіңіздер, дауысым қатты шықпай жатса, енді микрофон жоқ, өйстіп түсіреміз телефон микрофонымен. Так, достар, мына жерлерде, так, мәш, а, ух ты, ту ту ту, міне тұр екен ғой, көрсетеді екен ғой, достар. Ей, мынаны қайдан шығарып алған көрсететінді? Көрсететінді қайдан шығарып алған? Жарайды, жарайды, оған да дым мнение бермей ақ қояйық. Достар, дауысым қатты шығарып жатырмын қазір, өйткені барынша тырысып жатырмын, өйткені андай сіз дауыс жай болып қала береді, достар. Короче, мә, мен не істерімді білмей жүрмін қазір. Тоқтаңыздар, достар, тоқтаңыздар. Мыналарды алып кетейік, мыналарды да керек болады бізге қазір. Капотты жасаймыз. Саптық. Ух ты, мына жерлерді салып тастадық кешегі бөлімде, қайтадан бастап, қайтадан салып өттік. Пух, арттан қараңызшы, енді фаралар керек бізге, фаралар, артқы фаралар. Ух, ой, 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 қай жаққа ғой? Болды, қойдық, міне, міне. Достар, кеше қуып та шығып кетті мына ойынның, короче, майма беті мынаның. Короче, достар, мен дөңгелектерді қалай қоятынын түсінбей жатырмын. Мен дөңгелектерді қалай қояды? Түсіндім, мынандай қызыл зат астына не керек екен, көтеріп тоқтаңыз. Салыппын ғой. И осы зат, осы зат. Қайсы, қайда, қайда салады оны? Ой, мынау тек андай екен ғой. Салайық. Так, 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 не істеу керек? Мен қазір мотор жасағым келіп отқан жоқ бүгінгі бөлімде, тек сыртын жасағым келіп тұр машинаның еріне. Мен мотор жасауға руль, руль. Мынау руль ма? Қой, мынау руль емес. Так, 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 так. Машина соска қойған, қараңызшы, бірақ дөңгелек жоқ бір жаман. Так, ух ты, мынаның ішінде екен ғой. Дөңгелекті сонымен, ой, дөңгелекті, моторды осымен жасайтын шығармыз, сосын мынандай рульді де осымен тақап қоятын шығармыз. Так, мен, достар, дым түсінбей жатырмын мына жерде, мен механик емеспін мен. Мынаны тек капотқа қоятын шығар. Капотқа да қоймайды. А, мынандай домалақ жол, шнур керек. Болма. Опа-ки, қойдық. Так, ух ты, батарея. Мына жаққа қойып кетейік. Ой, мана ғана нені жасамаймын, мотор жасамаймын деп жатыр едім ғой, жасап кеттім. Байқамай. А, е, тоқтаңыздар, манағы не керек бізге? Ой, бұл мына жақта жоқ, мына жақта жоқ. А, дөңгелек сосын бәлкім осыны салатын шығармыз. Астана. Салайық, салайық. Опа. А, бұл енді салуға болатын шығар, иә, мынау кішкене жұмсақ болатын ғой. Көреміз енді, осыдан дөңгелек салмаса, енді білмеймін мен. Салына ма? Ей, болды. Ух ты, ух ты, ух ты. Андай дөңгелекті бекем мына жерге лақтыра салайық. Мына екіншісін аламыз. Бұл кейін дөңгелек қоюға болады. Зат қандай, не керек? Тауып алайық. Домалақ андай бар. Подиуммен бір жерден көрген сияқтымын. Ту, жоқ қой, қайда назад? А, көріп өттім сол мына жерлерді. Короче, достар, давайте, достар, сау болыңыздар. Мынау қиын ойын екен. Ертең де екінші бөлім түсіремін. Давайте, достар, сау болыңыздар.